12-ші тарау сексуалдылық, харизма және креатив, байлыққа бастар 10-шы қадам. Кез келген адам сексуалдық энергиясын жеке басының игілігі үшін бағыттай алады. Жетістікке жеткен еркектің артында мықты әйелдің тұратынына көз жеткізетін боласыз. Әрі көне тәсілдің берер пайдасын іске жаратуды үйренесіз. Қосымша ақпарат. Адам болмысын не нәрсе ынталандыратыны ғылыми зерттеулер мен философиялық тартыстың тұрақты мәселесі. Жұрттың барлығын тамақ пен су, баспана мен киім, сондай-ақ қауіпсіздікке деген қажеттілік адамның басты мотиваторы болатынына келіседі. Алайда бұл басты мотиваторлардан бөлек адамдарды әрекетке ынталандыратын басқа да факторлар бар. Басқа факторларды айқындау мен маңыздылығын түзіп шығу, түсіндіруді қажет ететін басы ашық тақырып болып қала бермек. Барынша кең тараған теория психолог Абрахам Маслоудың негізгі физиологиялық қажеттіліктен бастап қауіпсіздік қажеттілігі, содан соң қатыстылық пен махаббат, құрмет, түсіністік, эстетика мен өзін-өзі өзектендіру және трансцендентке дейін ұласатын адам қажеттілігі иерархиясы теориясы болмақ. Басқа психологтар мен әлеуметтанушылар категорияларды түрліше айқындап ретке келтірді. Әйткенмен барлығы дерлік, негізгі өмірлік маңызы бар қажеттіліктерді өтегеннен кейін секс пен махаббат ең маңызды қозғаушы, ынталандырушы күш болады дегенге келіседі. Наполеон Хилл да өзі сана стимулы деп атаған дүниенің иерархиясын түзіп шыққан еді. Маслоу және басқа да зерттеушілер секілді Хилл де секс пен махаббатты адамның тіршілік етуіне септігі тимейтін, ынталандырушы ең қуатты фактор ретінде айқындады. Бірақ оның ден қойғаны секс пен махаббат емес еді. Өйткені олар баланы дүниеге әкелуге қатысты еді. Хилл, егер секс пен махаббат адамдарды әрекетке ынталандыратын сондай қуатты күш болатын болса, онда бұл жерде ұлы жетістіктер немесе материалдық табыспен байланыс болуы мүмкін бе деген теорияға қызығушылық танытты. Егер сондай байланыс болса, ынталандырушы күшті мақсатты түрде бағыттауға бола ма? Келесі тараудың бастапқы басылымында Хилл ынталандырушы күштерді талдаған кезде сексуалдық эмоция және сексуалдық энергия терминдерін қолданған, өйткені олар мақсат және тұлғамен байланысты. Бұл контексте секс сөзін қолдану физикалық мағынада емес еді. Қазір көбіне сол мағынада қолданылады. Бүгін бұл ұғымды сексуалдылық, құштарлық немесе харизма деген сөздермен беруге болар еді. Бұл басылымға дөп келетін тұстарда редакция осы, бұған ұқсас терминдердің қазіргі қолданысын құп көрді. Трансмутация сөзі бір элементті немесе энергия түрін басқа біреуге жіберу немесе өзгерту деген мағынаны білдіреді. Жыныстық қатынасқа байланысты туатын сезімдер адамның физикалық күйімен астастырылғанымен әуелі сана күй екенін естен шығармаған жөн. Өкінішке қарай, жыныстық қатынас туралы зерттегенде көбіне көп физикалық жағына қарай баса мән беріліп кетеді. Жыныстық қатынасқа байланысты эмоциялар негізінде 3 конструктивті мүмкіндіктер жатыр. Атап айтар болсақ, бірінші адам тұқымының сақталуы, екінші денсаулық сақтау, емдік құрал ретінде оған тең келетін еш нәрсе жоқ. 3 трансмутация арқылы дарынсыздан данышпанға айналу. Жыныстық құмарлық адам қалауларының ішіндегі ең қуаттысы. Осы сезімге бой алдырған ер адам өз бойындағы қиял өткірлігін, батылдықты, ерік күшін, төзімділік және басқа уақытта белгісіз күйде болатын шығармашылық мүмкіндікті дамыта алады. Жыныстық қатынасқа деген құмарлықтың қуаттылығы соншалық, жұрт абыройымен барынан осы үшін айырылып жатады. Аталмыш сезімге бой алдыру кезінде оны басқа дұрыс жолға бағыттаса, бұл қозғаушы күш өзінің қиял ұшқырлығы, батылдық сияқты барлық ерекшеліктерін сақтап қалады. Ал бұл ерекшеліктерді ішкі жан байлығын, әдебиетті, өнерді, басқа да кез келген салада, мамандықта, шығармашылық күшті дамыту мақсатында қолдануға болады.
Жыныстық қатынас энергиясының трансмутациясы өзін өзі билеу қабілетін қалыптастыруға көмектеседі. Алайда бұл үшін біраз күш сарп ету қажет. Жыныстық құмарлықты білдіру туа біткен табиғи қасиет. Бұл құмарлықтың жойылуы мүмкін емес және жойылмайды да. Алайда ол адамның ағзасын, ішкі жан дүниесі мен ақыл ойын байытатын формада болғаны жөн. Егерде жыныстық қатынас трансмутация жолымен болмаса, ол физикалық тұрғыда көрініс табады. Өзен бөгетпен қоршалып, оның суы қадағаланып тұруы мүмкін, бірақ ол бір жол тауып, сыртқа атқылап шығады. Жыныстық қатынастың қуаты да сол сияқты. Ол белгілі бір уақыт аралығында жоғалып, бақылауда болуы мүмкін. Алайда өз табиғатына қарай оны үнемі ауыздықтап тұруы мүмкін бола бермейді. Егер басқа бір шығармашылық жігерге айналдырмаса, ол басқа жолмен көрініс табуы мүмкін. Жыныстық қатынастың қозғаушы күші. Жолы болған адам деп негізінен жыныстық қатынасқа деген құмарлықты шығармашылық жігерге жұмсау жолын ойлап тапқан адамды айтуға болады. Ғылыми зерттеулер бойынша мынадай маңызды деректерге қол жеткіздік. Бірінші, табысқа қол жеткізген ер адам деп жыныстық табиғатын дамыта білген адамды айтады. Мұндай адам жыныстық қатынас трансмутациясы өнерін жетік біледі. 2. Әдебиет, өнер, өндіріс, сәулет өнері секілді салаларда жетістікке жеткен еркектерді әйел заты жігерлендірген. Осы жаңалықтарға қол жеткізуге көмектескен зерттеу 2000 жыл бұрын жазылған өмір баяндық тарихи кітаптарды еске салады. Ер адам мен әйел адамның өмірінде үлкен жетістіктерге жетуі олардағы жыныстық қатынас болмысының жоғары дамығанын білдіреді. Жыныстық қатынас сезімі ырықсыз күш секілді. Оған қарсы келетін өзгеше күш болмайды. Осы сезімге бой алдырғанда ер адамдар әрекет етуге итермелейтін аса жоғары қуат бойға дариды. Осыны түсінген адам жыныстық трансмутация ұғымының астарында шығармашылық қабілеттің жатқанын біледі. Ер адамның немесе жануардың жыныстық безін алып тастау іс-әрекеттің негізгі қайнар көзін жойғанмен бірдей. Осыны дәлелдеу үшін кез келген жануарды піштіргеннен кейін де не болатынын байқап көруіңізге болады. Жыныс мүшесі өзгертілгеннен кейін бұқа сиыр секілді тыныш қалыпқа енеді. Жыныс мүшесін өзгерту нәтижесінде ер адам болсын, жануар болсын, жігерінен айырылады. Әйел адамдағы жыныстық өзгеріс әсері де дәл солай әсер етері анық. Ақыл ойдың оң қоздырғышы. Адам санасы қатты қалау, шығармашылық қиял, құлшыныс сияқты дірілге, миға жоғары қарқында жеткізе білетін ой қоздырғышына жауап береді. Санаға жиі әсер ететін ой қоздырғыштары мыналар: жыныстық қатынасты қалау, махаббат, атақ, абырой, күш немесе олжаға жетуге деген қатты қалау, әуен, бір жыныстың немесе қарама-қарсы жыныс иесімен достық қарым-қатынаста болу, тығыз қарым-қатынас, өзара ішкі сезім мен өткінші сезім негізінде қосылған екі не одан да көп адамның келісіміне негізделген, өзара қиналу, мысалы қуғынға ұшыраған адамның жан қиналысы, өзін өзі иландыру, қорқыныш және соңғы есірткі мен ішімдік. Жыныстық қатынас сезімін білдіру қалауы адамның санасында ынталандырушы сезімдермен қатар пайда болып, адамды физикалық әрекетке итермелейді. Жоғарыда аталған ынталандырушы сезімдердің 8-і табиғи және конструктивті сипатта, ал 2-і керісінше бүлікшіл әрекет саналады. Бұл тізім ақыл ойды ынталандырушы негізгі күш туралы салыстырмалы зерттеу жүргізу үшін беріліп отыр. Осы зерттеуден жыныстық қатынас сезімі ақыл ойдың барлық ынта жігерінің ішіндегі ең қуаттысы екенін байқауға болады. Кейбір ақылгөйлердің пікірінше, данышпан адам деп шашы ұзын, ерекше тағамдарды тұтынатын, жалғыз тұратын, әрі мазаққа жиі ілігетін жанды айтуға болады. Ең дұрысы, қалыпты ойлау үрдісінде басқалардан ерекше де еркін қатынас құрып, мүмкіндігінің артықшылығын танып білген адамды данышпан ретінде қабылдауға болады.
Осы жолдардан кейін терең ойға шомған адам данышпанға берген осы анықтамаға қатысты сұрақ қойғысы келер. Мұндай кезде бірінші туындайтын сұрақ қалыпты ойлау арқылы жүзеге аспайтын білім көздеріне қалайша қол жеткізуге болады болмақ. Келесі сауал: тек данышпандарға ғана белгілі білім көздері бар ма? Болған жағдайда олар қандай және оған қалай қол жеткізуге болады деген болуы ықтимал. Тәжірибеде қол жеткізген дәлелдеріміз жүрегімізге сенім ұялатарлықтай болу үшін біраз дәлел келтіріп, жоғарыдағы сұрақтарға жауап беріп көрмекпіз. Данышпандық 6-шы сезім арқылы дамиды. Адамның ішкі сезімі немесе 6-шы сезімге сенуге болатындығы іс жүзінде дәлелденген. 6-шы сезім шығармашылық қиял саналады. Шығармашылық қиялға қол жеткізу қабілеті адам баласының өмір бойы қолданбайтын қабілеті, тіпті қолданған жағдайда байқаусыздан кәдеге асуы мүмкін. Бұл қабілетті санаулы адам ғана жүзеге асыра алады. Соның өзінде тек алдын ала ойланып, кесіп-пішіп барып қол жеткізеді. Осы қабілетті өз еркімен барлық ерекшеліктерін толыққанды түсініп қолданған адам ғана данышпан болмақ. Болжай білу құдіреті қалай пайда болады? Ойлары мен белгілі бір ұғымдар адамның санасында сезім түйсігі арқылы туады. Олардың туындау жолдары төмендегілердің бірі болуы мүмкін. Шексіз ақыл-ой адамның түйсігінде кез келген 5 сезім арқылы туындап, әсер қалдыратын сезімдер мен түстердің кейбір элементтері сақталған. Саналы түрде орын алған ой арқылы сол ойдың не ұғымның көрінісін білдірген басқа бір адамның ақыл-ойы арқылы, басқа адамның ішкі сезімі мен түйсігі арқылы. Ми жұмысы жанданған сәтте адам баласы алыстағыны барлап, ойы шарықтай жөнеледі. 10 қоздырғыштың біреуі немесе бірнешеуі арқылы ми әрекеті іске қосылған кезде адам ойлауы әдеттегі ойлау көкжиегінен асып түседі. Осылайша ол әдетте қол жеткізе алмайтын жетістігіне ие болып, шықпастай болған шыңына көтеріледі. Жігерді қоздыратын кез келген форма арқылы ойдың осындай жоғарғы шегіне жеткен адам жерде тұрып көре алмайтын затты аспанда, ұшақта отырып көргендей әсер алады. Бұл деңгейге жеткен адам әдеттегідей күнделікті күйбең тіршілікке басын қатырып, тамақ, киім және баспана мәселелері туралы ойлап та жатпайды. Себебі ол ұшаққа отырып, көз жетпес жерге көз салғандай, күнделікті мазалайтын ойларды ысырып, жаңа, өзін шабытқа жетелейтін ой құшағында болмақ. Ойлаудың осындай күйінде болу арқылы ол санасындағы шығармашылық қиялына ерік береді. Осылайша 6-шы сезім іске қосылады. Сөйтіп басқа кезде қабылданбауы мүмкін ойларға жол ашылады. Олай болса, 6-шы сезім данышпан мен қарапайым адам арасындағы айырмашылықты анықтайтын меже іспеттес. Ішкі дауыс, шығармашылық қабілет адамның ішкі сезімінен туындайтын факторларға күннен күнге ерекше назар аудартып келеді. Бұл қабілетті көбірек қолданған сайын адамның оған деген сенімі арта түседі және соған сүйене отырып ой элементтеріне байланысты талаптар қояды. Бұл қабілетті тек ұдайы қолдану арқылы арттырып дамытуға болады. Біреудің ар-ұяты оның ішкі сезімінің қабілетіне байланысты. Танымал суретші, жазушы, композитор және ақындардың данышпан болу себебі олар шығармашылық қабілеттерінің көмегімен ішкі дауыстарына сенім артады. Қиялы алысқа сермейтін адамдардың ұшқыр ойлары ішкі сезім немесе түйсігі арқылы пайда болады. Сөзге шешен адам данышпандыққа жету үшін көзін жұмып отырып, шығармашылық қиялына ерік береді. Бірде көзін тарс жұмып, көсіле сөйлеген бір кісіден шабытыңыз келгенде неліктен көзіңізді жұмасыз деп сұраған едім. Ол көзімді жұму арқылы мен ішкі жан дүниемде жасырынған ойдың барлығын жарыққа шығарамын деп жауап қатты. Американың танымал және көп жетістікке қол жеткізген қаржыгері шешім қабылдамастан бұрын бірнеше минут көзін жұмып ойлануды әдетке айналдырған екен.
Одан неліктен солай істейтінін сұрағанда, көзімді жұмып тұрып, жоғарғы деңгейде ой жүгіртемін деген еді. Өнертапқыш ойларының бастау көзі. Марқұм доктор Элмер Гейтс, Чеви Чейз және Мерленд секілді өнертапқыштар 200-ден аса пайдалы патент шығарған. Олардың көбі шығармашылық қабілетті қолдану мен дамыту үрдісінде өзекті жаңалық саналады. Данышпандар санатына қосылатын доктор Гейтстің тәсілі данышпандыққа жетуге талпынғандар үшін қызықты әрі маңызды. Оның есімі атақты ғалымдардың есімі секілді мәшһүр болмаса да, данышпан екеніне еш күмән жоқ. Оның зертханасында өзі жеке қарым-қатынас бөлмесі деп атайтын арнайы бөлме болған. Бұл бөлменің қабырғалары дауыс естілмейтіндей мығым еді және терезелері сырттан жарық түспейтіндей тұмшаланып, ұдайы қараңғы болып тұратын. Оның ішіндегі кішкентай үстелдің үстіне Гейтс барлық жазбаларын сақтайтын. Үстелге қарама-қарсы қабырғада жарықты реттейтін электр түймесі болған. Доктор Гейтс өзінің шығармашылық қабілеті арқылы ерекше сезімдерге бой алдырғысы келгенде, осы бөлмеге кіріп, жарықты өшіріп, ойындағы факторларға ден қойып, аталған факторларға қатысты қандай да бір шешімге келгенге дейін бір нүктеден көзін алмай отыра беретін болған. Кей жағдайларда өзінің мақсат тұтқан ойларының ұшығына тез жететіні соншалық, тіпті оларды жазу үшін кейде оның 3 сағатқа дейін уақыты кететінді. Ойлар келмей, бөгеліп қалған сәтте ол жазбаларын қарастырып отырып, ондағы қағидалардың қысқаша сипаттамасының өзі ғалымдағы қол жеткізген деректерге ұқсамайтынын байқайтын. Оған қоса өз сұрағының жауабын да сол жазбалардан табатын. Доктор Гейтс жеке адам мен ұйымдар үшін идеяны ойлап табу арқылы күнін көретін. Америкалық кейбір корпорациялар оның осындағы идеяларға жұмсаған уақыт үшін айтарлықтай қаржы төлеген. Ойлау қабілеті адамның жеке тәжірибесіне негізделгендіктен көбінесе қате болып жатады. Шығармашылық қабілет арқылы қол жеткізген идеялар жай ойлауға қарағанда әлде қайда сенімді болады. Себебі олар сенімді қайнар көздерден туындайды. Данышпандардың қолданған әдістеріне сіз де жүгіне аласыз. Қарапайым өнертапқыш пен данышпанның арасындағы басты айырмашылық, данышпан шығармашылық қиял арқылы жұмыс істесе, қарапайым өнертапқыш ондай қабілеттің барынан да бейхабар. Мысалы, талантты өнертапқыш өзі білетін идеялар немесе тәжірибе арқылы қол жеткізген қағидаларды біріктіріп, ұйымдастыру жолымен немесе синтезделген қиялды қолдана отырып жаңалық ашады. Егер ол осы жинақталған тәжірибені жаңалық ашу үшін жеткіліксіз деп санаса, өзінің шығармашылық қиял арқылы қол жеткізе алатын білім көздеріне сүйене алмақ. Бұл тәсілді әр адам әрқалай іске асырады, бірақ негізгілері төмендегідей. Бірінші, ол таңдауына қарай немесе 10 қоздырғыштың бірнешеуін қолдана отырып өзінің ақылын өте жоғарғы дәрежеде дамытуға тырысады. 2. Ол өзінің ойлап тапқан жаңалығының белгілі бір факторларына назарын аудара отырып, белгісіз фактордың мінсіз көрінісін ойша елестетеді. Осы көріністі сана қабылдағанға дейін ойында сақтайды. Сосын санасын әртүрлі ойлардан арылтып, басында осы көріністің жауабының ұшқынын күтеді. Кей жағдайда нәтижелер анық және оған тез қол жеткізуге болады. Ал кейде нәтижелер ойлағандай бола бермейді. Оның бұлай болуы 6-шы сезімге немесе шығармашылық қабілетке байланысты. Эдисон мырза шығармашылық қиялды іске қоспас бұрын синтезделген қиял арқылы 10.000 түрлі ой топтамасын байқап көрді. Бұлайша жасау фонографиялық зерттеуге ұқсас еді. Қосымша ақпарат, синхрондық, алдын ала болжай білу, түйсік, ішкі шабыт, алдын ала сезу, сезім ағыны, символдық түстер көру. Осының барлығын Хилл мырза жасампаз қиял және шексіз интеллект деген өзара байланысты екі терминмен таңбалаған. Сананың осы функциясын Хиллдің терең зерттеуі оның бағасын арттырары сөзсіз. Жаңа заман психологиясы ілімінің аталары Зигмунд Фрейд пен Карл Юнг осы 6-шы сезімді мойындап түсіндіруге тырысқан. Ұжымдық бейсананың
юнгтік концепциясы. Хиллдің шексіз интеллект концепциясымен көп жағдайда қабысып жатады. Архимедтен Ньютонға, Эйнштейннен ДНК құрылымын анықтаған Уотсон мен Крик тобына дейінгі ғалымдар ашқан жаңалықтарында түйсік маңызды болғанын мойындаған. Дьюк университеті бұл құбылыстарды ғылыми жағдайда зерттеу деген бір ғана мақсатта факультет ашты. Көп ғалым түйсік пен жасампаздыққа қол жеткізу үшін Хиллдің тәсіліне ұқсас жеке тәсілдерді қолданатынын айтады. Бензолдың молекулярлық құрылымын ашқан Фридрих Кекулені алдын ала сезіп, артынан түс көріп, медицина саласы бойынша Нобель сыйлығын алып келген жаңалығын ашқан физиолог Отто Лоуиді жоғарыда айтып өткендей ДНК құрылымына қатысты Джеймс Уотсонның жетістіктерін аталған тәсілді қолданудың арқасында жеткен жетістіктер деп санауымызға толықтай негізі бар. Моцарт, Шелли, Колридж, Хаксли, Декарт, Роберт Луи, Стивенсон бұлардың барлығы туындыларында түйсік маңызды роль ойнағанын айтқан. Уильям Блейк мысты нақыштау процесінің сырын түсінде көрген. Ұлыбритания премьер-министрі Уинстон Черчилл бомбалауды алдын ала сезудің арқасында Лондонды аман алып қалғанына нық сенетін. Бұған дейін айтып өткендей психиатрия, клиникалық гипноз және аффирмация жұртшылық тарапынан қабылданудан бұрын айтарлықтай скептицизмнің соққысына ұшырап еді. Бұл сондай-ақ Хилл шексіз интеллект деп атаған дүниеге де қатысты болды. Алайда 1970 және 1980 жылдары Филипп Гольбергтің түйсіктің шыңы және Патрисия Гарфилдтің креатив армандау, Марлес Деновтың мидың оң жақ жарты шарының тәжірибесі секілді терең зерттелген кітаптар көпшіліктің қызығушылығын туғызды. Сананың бұл тосын құбылыстары әлі де ғылыми тұрғыдан дәлелдеуге келмегенімен, қазіргі зерттеушілер қызықты нәтижелерді жариялауын жалғастырып келеді. Шығармашылық қиялдың бар екеніне дәйекті дәлелдер арқылы көз жеткізе аламыз. Бұны ешқандай арнайы білімі болмаса да, өз салаларында көшбасшылыққа қол жеткізген адамдардың іс-әрекетінен зерттеу арқылы анықтауға болады. Мәселен, Линкольн шығармашылық қиялын қолдану арқылы көшбасшылыққа қол жеткізгендердің жарқын мысалы. Ол Анна Рутледжді кездестіргеннен кейін осы қиялын өзінің оған деген махаббатын арттыру үшін қолдана бастаған еді. Сексуалдық энергия түрленеді. Жетістіктері тікелей әйелдермен байланыстырылатын және әйелдерге деген жыныстық қалау арқылы шығармашылық қиялына ерік берген танымал көшбасшылар тарихта баршылық. Наполеон Бонапарт осындай жандардың бірі. Бірінші әйелі Жозефинаның махаббатына бөленіп, шабыттанғаны сондай, ешкімнен ешқашан жеңілместей көрінген. Ал Жозефинадан сырт айналған кезде қабілет қарымы төмендей бастаған. Ақыр аяғында жеңіліске ұшырап, әулие Елена аралына жер аударылғаны жұртқа мәлім оқиға. Керек болса, біз әйелдерінің керемет қозғаушы күшінің арқасында талай жетістіктерге жетіп, кейіннен ақша мен биліктен санасы тұманданып, өздерінің кәрі әйелдерін жас әйелге ауыстырған 10-нан астам америкалық еркектерді мысалға келтіре аламыз. Адамды алға жетелейтін қайнар көздің ішінде жыныстық қатынастың әсері басқаларға қарағанда ерекше күшке ие екенін білген адам тек Наполеон ғана емес. Адам миы тітіркенуді ерекше сезінеді. Осындай тітіркендіруші заттардың ішіндегі ең маңыздысы әрі қуаттысы сексуалдық құмарлық екені даусыз. Күшке еніп, бейімделген кезде бұл тітіркену адамды ойлау қабілетінің ең жоғарғы деңгейіне жеткізіп, оған қобалжуды құрықтауға көмектеседі. Жадыны сергіту мақсатында айтарлықтай жетістіктерге жеткен адамдардың аты жөнін төменде бере отырып, олардың өмірбаянына қатысты алынған мәліметтер олардың барлығының табиғатынан жыныстық қатынасқа әуес болғандығы туралы ақпарат беретінін байқауға болады. Олардың қол жеткізген жетістігінің қайнар көзін сексуалдық энергиядан алғаны даусыз. Олар мыналар: Джордж Вашингтон, Наполеон Бонапарт, Уильям Шекспир, Авраам Линкольн, Ральф Уолдо Эмерсон, Роберт Бернс, Томас Джефферсон. Басқа адамдар туралы қандай да бір мәліметті білетін болсаңыздар, осы тізімді толықтыруларыңызға болады.
өркениет тарихында қандай салада болмасын айтарлықтай жетістікке жеткен, бірақ жыныстық қатынасқа қатысты білгені таяздау болған бір адамды тауып көріңізші. Егер сіз дүниеден баяғыда өтіп кеткен адамдардың өмір баяндарына сүйенгіңіз келмесе, онда өздеріңіз жақсы білетін үлкен жетістікке жеткен адамдардың тізімін жасап, олардың ішінен жыныстық қатынас жағынан әлсіздеу бір адамды атауға тырысып көріңіз. Жыныстық қатынас энергиясы барлық данышпандардың шығармашылық энергиясы саналады. Осы күнге дейін жынысты қорғаушы күш ретінде пайдаланбаған бірде-бір көшбасшы, құрылысшы немесе суретші болмаған, әрі болмақ та емес. Әрине, бұл деректерге қарап, жыныстық қатынасқа қатты әуес адамдардың барлығы бірдей данышпан деген жаңсақ пікір тумауы керек. Адам данышпан мәртебесіне тек шығармашылық қиял қабілеті арқылы өз миын қозғағанда немесе жұмыс істеткенде ғана ие бола алады. Ал бұл мәртебеге жетуде сексуалдық энергия ең басты қозғаушы күш болмақ. Бұл энергияға жай ғана ие болу арқылы данышпан бола алмайсыз. Аталмыш энергия адамды данышпандық мәртебесіне жеткізу үшін физикалық қатынасты қалауды басқа бір формаға айналдырғаныңыз жөн. Қосымша ақпарат. Бұған дейін айтып өткендей, Хилл талдауында ер адамдарға ден қойғанымен, бұл күндері бизнес, саясат, дін, спорт, сауық пен өнерді қоса алғандағы өмірдің барлық саласында жетістікке жеткен әйелдердің саны артты. Өмір баяндық деректердің әрдайым субъективті болатынын есепке ала отырып, оқырман енді Хиллдің сексуалдықты мотивациялық күш ретінде айқындайтын теориясы әйелдерге де қатысты бола алама деген мәселеге байланысты қорытынды жасауына жеткілікті материал таба алады. Наполеон Хилл адамдардың сексуалдығы мен олардың табыстылығы арасында байланыс болама деген мәселенің белгілерін іздеп, өмір баяндарға терең талдау жасады. Бүгінгі таңда теледидарда ең мықты, ең ақылды ер мен әйел, ең сексуалды ер мен әйел болса керек деген ойды егжей-тегжейлі алға тартатын шексіз контентпен бетпе-бет келеміз. Даулы жағдайлар ғылыми дәйек ретінде ұсынылмайтын болса да, шоу-бизнес пен спорттағы жұлдыздардың, ірі компания жетекшілерінің, көптеген саясаткерлер мен бірнеше президенттің әшкереленуі секілді дүниелердің баршасы салиқалы ойларға жетелейді. Сексуалдық қалауы өте жоғары көптеген еркектер осы ғаламат күшті түсінбегендіктен және оны дұрыс қолдана алмағандықтан айуанға айналып, азаматтық келбетін жоғалтып жатады. Сексуалдық энергияның басым бөлігі текке шығындалады. Мен 25 000 адамға сараптама жасай отырып, олардың 40 жасқа дейінгі жетістікке сирек қол жеткізетінін, нағыз шығармашылық шырқау шегі 50 жасқа жеткеннен кейін басталатынын аңғардым. Бұл деректің таңғалдырғаны соншалықты, оның себептерін түбегейлі зерттеуге кірістім. Деректерден 40 пен 50 жас аралығында адамдардың өмірде жолы болмауының бірден-бір себебі олардың жыныстық қатынас эмоциясын білдіру мақсатында физикалық күштерін шектен тыс мөлшерде жұмсап, өздерінің шынайы жағымды энергиясын жойып жіберуімен байланысты екенін байқадым. Көп еркек жыныстық қатынасқа ұмтылу тек физикалық түрде ғана емес, сонымен қатар басқа да мүмкіндіктер арқылы көрініс табатынын біле бермейді. Жыныстық қатынас энергиясы ең шарықтау шегіне жеткен кезде, яғни 45-50 жасқа өткенде ғана олар уақытын босқа өткізгенін ұғына бастайды. Ал бұл өз кезегінде үлкен жетістіктерге қол жеткізуге септігін тигізеді. 40 жасқа дейінгі немесе ол жастан сәл асып кеткен еркектерге қарап отырып, олардың өмірлік энергиясының жойыла бастағанын байқауға болады. Ал сол энергияны әлде қайда игі істерге жұмсауға болатын еді. Еркектердің осы үйреншікті әдеттерінің кесірінен жастық шақты текке өткізу деген термин пайда болды. Жыныстық қатынас сезімі бүгінгі күні адамзаттың барлық эмоцияларының ішіндегі ең қуаттысы саналады. Ал ол физикалық тұрғыда емес, басқа бір мақсатта қолданылып, іске асқан жағдайда таңғажайып жетістіктерге жеткізері анық.
ақыл-ой қоздырғыштарының ең бастысы. Ішімдік және есірткі сияқты жасанды қоздырғыштарды қолдану арқылы данышпандыққа жеткен адамдар тарихта аз емес. Мысалы, Эдгар Аллан По «Қарға» атты шығармасын қарапайым адамның ойына да келмейтін әртүрлі армандарды қиялдай отырып, ішімдіктің әсерімен жазған. Джеймс Уиткомб Райли өзінің ең керемет шығармасын ішімдік ішкен соң жазды. Мүмкін оның диірменді өзеннің үстіне тұрғызып, тұманды ағынның үстінен төндіріп, шындық пен арманды қосып, керемет бір көріністі көргенде осының әсері болар. Роберт Бернс болса, ең жақсы шығармасын мас кезінде жазған. Байырғы тамаша кезең үшін, жаным менің, тіпті болмаса сол кезең үшін бір кесе қайырымдылық сусынын ішуіміз керек. Бірақ мұндай адамдардың көбі өздерін ақыр аяғында құрдымға жібергендерін де есте сақтауымыз керек. Табиғаттың адамдарға арнаған өзіндік уы бар. Сол у арқылы адамдар қайдан келетіні белгісіз ойлар мен армандарды қолдана отырып, ойларын ынталандырулары қажет. Табиғи ынталандырудан басқа көңілге қонарлықтай қоздырғышты әлі ешкім ойлап тапқан жоқ. Қосымша ақпарат. Қазіргі тілмен айтсақ, жасанды қоздырғыштардың санаға тигізер зияны жайлы Хиллдің ойы «Музыканың артында» деп аталған 1990 жылдары VH1 каналында көрсетілген сериалда жақсы сипатталған. Сериал рок жұлдыздардың өмірі мен хит әндерінің хроникасын экрандайтын, алайда 2 немесе 3 көрсетілімнен соң жұрт үшін таңсық емес сияқты әсер қалдыра бастады. Жас әншінің немесе топтың хит әні рекорд жасайды, миллиондаған доллар пайда табады. Секс, наша және рок-н-ролмен байланысты өмір салтына әбден батады. Барлығы тәуелділікке ұрынып, ақшаларын шашады. Шоудың соңында топ мүшесінің кем дегенде бірі артық доза қабылдап топ тарайды. Әнші мәнсіздікке ұрынады. Оны қалпына келу курсына өтуге шабыттандыратын біреуді жолықтырады. Экс-жұлдыз наркотикке қарсы телевизиялық ролик түсіреді және қайта табысқан сенімі мен отбасы құндылығын насихаттай отырып, қалыпты өмірге оралғанын мәлімдейді. Шоулар өз-өзіне сәтсіз пародия жасау секілді көрінгенімен, оқиғалардың бір-біріне соншалық ұқсас болғандығы, өте көп әнші мен ән авторларының наркотикке тәуелді болып шығуы, әрі соңында барлығының жігері құм болып құлауы сізге бір нәрсені ұқтыруға тиіс. Әсіресе, сіз жай ғана табысқа жетіп қоймай, сол жетістігіңізді сақтап, соның рахатын көргіңіз келсе, мұны ұғыну аса маңызды. Жыныстық қатынас пен рухани қалау арасында тығыз байланыс бар екендігі психологтерге белгілі. Бұл жағдай діни қайта өрлеу ретінде жын ойнаққа қатысатын танымал адамдардың арасында кеңінен таралған. Адамның көңіл күйінің көмегімен өркениетке қол жеткізіп, әлемді басқарамыз. Адамдар сезімнің емес, іс-әрекеттің ықпалында болады. Ойдың шығармашылық қиялы себепке емес, көңіл күйге тікелей байланысты. Адам сезімінің ішіндегі ең қуаттысы жыныстық қатынас. Ақылдың бұдан басқа да қоздырғыштары бар, бірақ олардың ешқайсысы немесе барлығын қоса алсақ та жыныстық қатынас сияқты қорғаушы күшке ие бола алмайды. Ақыл уақытша немесе тұрақты түрде ойдың қарқынын арттырады. Төменде берілген 10 қоздырғыш қозғаушы күштердің ішіндегі ең тегеурінділері саналады. Осы басты қозғаушы күштер арқылы адамдар шексіз ақылға қол жеткізеді. Немесе керек десеңіз, сананың ақыл қорын қолданады. Ал бұл данышпандыққа жеткізер жол екені айқын дүние. Секс және сату өнері. 30 мыңдай сатушыны оқытып, олардың мамандықты меңгеруіне атсалысқан оқытушы жыныстық ынтызарлығы жоғары адамдардың әдетте жақсы сатушы болатындығын ұққан. Мұның басты себебі жеке бас тартымдылығы деп аталатын ұғымның жыныстық энергия ғана екенінде. Жыныстық ынтызарлығы жоғары адамдар әдетте өздеріне басқалардың назарын аудара алады. Адамдар бұл құдіретті түсінуі және басынан өткеруі арқылы басқа жандармен
қарым-қатынас орната алады. Қосымша ақпарат. Сексуалдылық пен табыс арасындағы өзара байланыс жайында көптеген психологиялық және әлеуметтанулық зерттеулер жүргізілді. Олар әдетте Хиллдің бақылауларын растайды. Физикалық сипаттама сексуалдықтың сандық бағалауға ең қолайлы келетін қырлары болғандықтан, көптеген зерттеу тартымдылыққа, дененің көлемі мен жасқа ден қояды, және алғашқы алған әсер, күтілген нәтижелерді қабылдау мен әлеуметтік қарым-қатынас секілді көрсеткіштерді өлшейді. Мұндай зерттеулер әдетте бірдей құзыретке ие ер адамдарды салыстырған кезде ұзын бойлыны аласа бойлыға қарап, шашы қалыңды таз адамға қарап, немесе әдемі яки тартымды адамды қарапайым мен еркекке қарап пікір қалыптасады деген ұйғарымға келіп жатады. Әйелдер үшін де нәтиже ұқсас. Тартымды әйелі қарапайымға қарағанда дене бітімі арықтауы әрі әдемісі, толыққа қарағанда жас әйел кәріге қарағанда жақсырақ деп есептеледі. Физикалық сексуалдық жайлы бұл бақылаулар айқын нәрсе болып көрінуі мүмкін, бірақ бұл өте маңызды қорытындыға алып келеді. Табысты адамдардың барлығы да ұзын бойлы, өр тұлғалы, немесе тартымды әрі сымбатты емес екені анық. Сондай-ақ бойы аласа, басы таз, толық, немесе соншалық тартымды емес жандардың табысты болуы да олардың айрықша дағдысы мен сәттілігіне байланысты емес екені де анық. Физикалық тартымдылықты басып озатын тартымдылықтың тағы бір түрі бар екені де белгілі. Тартымдылықтың бұл түрі адамның сексуалдылығымен байланысты, бірақ бұл әдетте сексуалды деп атайтын дүние емес. Мұндай қасиеті бар адамдар жайында көбіне химиясы, даралығы, тартымдылығы бар деп айтады. Хилл мұндай тартымдылықты жеке магнетизм деп атады. Бұл күндері көбірек тараған термин харизма. Бұл күшке төменде берілген іс-әрекеттер арқылы қол жеткізуге болады. Қол алысу кезінде тартылыс күшінің бар немесе жоқ екенін сезуге болады. Дауыс ырғағы, тартымдылық немесе жыныстық энергиясы кезінде адам дауысы өзгеріп түрленеді, және онда өзіндік ырғақ пайда болады. Дене мүсіні және оны дұрыс ұстау. Жыныстық қатынасқа әуес адамдар шапшаң қозғалады. Оның жүрісі әсем әрі жеңіл болады. Ойдың тербелісі. Сексуалдық қабілеті жоғары адамдар жыныстық көңіл күйді өз ойларымен үйлестіріп, сол арқылы өзін қоршаған адамдарға жақсы әсер ете алады. Дененің әсемдігі. Сексуалдық қабілеті жоғары адамдар әдетте өзінің сыртқы келбетіне қатты назар аударады. Олар өз дене бітіміне, бет әлпетіне сәйкес сәнді киімдерді таңдайды. Қосымша ақпарат. Сексуалдық пен табыс арасындағы байланысты харизма формасында берген Наполеон Хилл келесі тарауда сексуалдықта жасампаздық қабілетті дамыту арқылы жетістікке жетуді ынталандырушы фактор болуы мүмкін екенін зерделейді. Осы байланысты кескіндеу үшін Хилл харизмасында айрықша жасампаздықты да паш еткен тарихи тұлғалардың өмір баянын қолданады. Хилл өзінің зерттеуін жасаған уақыттан бері әйелдердің көбі билікке, ықпалды орындарға көтерілді. Олардың жетістіктері мықтап хатқа түскен. Кітап дүкені мен кітапханалардан оңай табуға болады. Алайда Хилл мәліметтер жинаған шақта қолжетімді өмірбаяндардың көбі табысты ер адамдарға қатысты болды. Бұдан өзге, ол жеке өзі 20 жыл бойы зерттеген табысты өндіріс иелері мен саяси көшбасшылар да ер адамдар болды. Сондықтан Хиллдің шектеулілігі әйелдердің табысқа жету мотивациясын төмендетіп, еркектердің рөлін ғана теорияға айналдырмайды. Бұл мәселе кейінгі редакциялық түсіндірмелер кезінде қарастырылады. Сатушыны жұмысқа алған кезде, жұмыс беруші сатушының тартымдылығын жұмысқа қабылдаудың басты талабы ретінде қолданады. Жыныстық сезімі қалыптаспаған кез келген адам, мейлі ол шешен, уағызшы, заңгер, немесе саудагер болсын, басқаларға сөзін өткізе алмайтын, жолы болмаған адам ретінде қабылданады.
Сонымен қатар көп адам осы сезімдерді білдіру арқылы сезімге бөленеді. Осы сезім арқылы сіз сол саудагердің табиғи қасиеттерінің бірі саналатын жыныстық энергияның маңыздылығын түсінуге мүмкіндік аласыз. Білікті саудагер жыныстық энергия сезімін саналы не бейсаналы түрде жасау ынтасына айналдыра алатындықтан оның саудада жолы болғыш келеді. Бұдан жыныстық трансмутацияның нағыз мәні туралы тәжірибелік тұжырым жасауға болады. Ақыл ойындағы жыныстық сезімін асқан шеберлікпен сауда жасау өнерімен алмастыра білген саудагер жыныстық трансмутация өнерін жоғары деңгейде меңгерген адам болып есептеледі. Өздерінің жыныстық энергияларын саудаға біліп не білмей бағыттай білген саудагерлердің көбі өздерінің істеп жатқан әрекеттерінің негізгі қозғаушы күшінің қайда туғанын аңғармауы да мүмкін. Жыныстық энергияны трансмутациялау адамның оны қолдануға деген ниетінен де көп ерік-жігерді талап етеді. Трансмутация үшін ерік-жігері қажетті деңгейде дамымаған адамдар осы қабілетке біртіндеп ие бола алады. Бұл үшін көп күш-жігерді сарп ету керек болса да, оның сыйы еселеніп қайтары анық. Секс жайында қалыптасқан жаңсақ көзқарастар. Жыныстық қатынастың негізгі мәнін көп адам надандығының кесірінен түсіне бермейді. Ойы арам немесе түсінігі таяз адамдар жыныстық қатынастың пайдасы туралы теріс пікір қалыптастырумен қатар оны зиянды деп көрсеткісі келеді. Адамдар бақытқа бөлену үшін жаралған. Олар бақытты және бұл бақытқа жоғары жыныстық табиғаты арқылы жеткен. Алайда ондай адамдарға басқалары әрдайым сын көзбен қарайды. Мұндай адамдарды бақытты деп атағанның орнына қарғыс атқан адам деп қабылдаған жөн болар. Миллиондаған адам тіпті қазіргі дамыған заманның өзінде-ақ жыныстық болмыстың жоғары болуы қасірет деп білгендіктен оларда жасқаншақтық әдеті пайда болады. Алайда бұл тұжырымдар жыныстық энергия тұрғысынан зинақорлық жасауға себеп болмауға тиіс. Жыныстық қатынас сезімі тек дұрыс жолмен көрініс тауып, шектеулі түрде қолданылғанда ғана адамгершілікке тән болады. Алайда кей жағдайда ол сезімнің дұрыс білдірілмеуі соншалық, ол адамның денесінде де, ақыл ойында да байытудың орнына қорлайды. Өзім жүргізген зерттеулер арқылы ұлы көшбасшылардың барлығын әйелдері жігерлендіріп, шабыт бергенін байқадым. Ерлерді осындай биікке көтерген әйелдердің көпшілігі қызығушылықтарынан бас тартқан риясыз әйелдер. Олар туралы әдетте көп айтыла бермейді. Әрбір мәдениетті адам үшін ішімдік не есірткі арқылы жігерлену тұрақсыздықтың ең бір сорақы түрі екені айқын. Алайда жыныстық қатынасқа шектен тыс берілу, арақ ішу немесе есірткі қолдану сияқты қиратқыш қуатқа ие екендігі де басы ашық әңгіме. Жыныстық қатынасқа әуес адамның есірткіге әуестенген адамнан айта қоярлықтай айырмашылығы жоқ. Ондай адамдардың қай-қайсысы да себеп пен ерік-жігерін бақылауда ұстай алмайды. Жыныстық қатынастың негізгі қызметін дұрыс түсінуден бас тартқандықтан бұл әдетке айналып, соның нәтижесінде мұндай адамдар ипохондрияға шалдығады. Жыныстық трансмутацияға қатысты білместік бір жағынан жыныстық қатынас мәселесінің құпияға толы болуымен, сондай-ақ ол туралы білетіндердің жақ ашпауына байланысты туындайды. Үнемі шектеуде жүретін жас адамның психологиясындағы өзгеріс сияқты олардың санасы да осы құпия мен қараңғылықтан қашып құтыла алмайды. Соның нәтижесінде оларда осы рұқсат етілмеген нәрсеге деген қызығушылық артып, олар бұл туралы көбірек ақпарат алуды қалайды. Ал жасөспірімдерге осы мәселе бойынша дұрыс білім беріп, ақпараттың қолжетімді болуын қамтамасыз ете алмағанымызға заңгерлер мен дәрігерлер кінәлі. 40 жастан кейінгі жемісті жылдар. Тек санаулы адамдар ғана 40 жасқа дейін кез келген салада өздерінің шығармашылық бағын сынай алады. Адамның шығармашылық қабілеті тек 40 пен 60 жас аралығында танылады. Бұл тұжырым мыңдаған ер адам мен әйел адамды зерттеу,
талдау нәтижесінде жасалған. Аталмыш тұжырым 40 жасқа жетпегендер мен кәріліктен қорқатындарға жігер береді деп сенеміз. 40 пен 50 жас аралығындағы уақыт әдетте ең табысты кез саналады. Адам бұл жасқа жеткенде кәріліктен қатты қорықпауы керек. Керісінше, осы жасқа толғанда адамның бойында ерекше бір талпыныс пайда болғаны абзал. Сізге адамның 40 жасқа дейінгі табысқа қол жеткізе алмайтындығына дәлел қажет болса, Америка халқына аса танымал табысты адамдар туралы жазбаларды зерттеп оқып шығыңыз. Генри Форд өзінің ең үлкен жетістігіне 40 жасқа дейін қол жеткізе алмады. Эндрю Карнеги талпынысының жемісін көргенде 40 жастан асып кеткен болатын. Джеймс Хилл телеграф құпиясын 40 жасында ашқан. Ол өзінің үлкен табысына 40-тан асқан кезінде ғана қол жеткізді. Америкалық өнеркәсіп иелері мен қаржы қызметкерлерінің өмірбаяны олардың 40 пен 60 жас ортасында табысқа жеткеніне дәлел бола алады. 30 пен 40 жас аралығында ер адам жыныстық трансмутация ерекшелігін біле бастайды. Мұндайды басынан кешірген ер адам көбінесе оны саналы түрде орындамайды. Яғни сондай жаңалық ашқанын байқамайда қалады. Ол өзінің жетістікке жету күшінің 35 пен 40 жас шамасында артқанын байқауы мүмкін. Алайда көп жағдайларда ол бұл өзгерістің себебін біле бермейді. Адамның болмысы адам бойындағы жыныстық қатынас пен махаббат сезімін 30 пен 40 жас аралығында ғана сәйкестендіре бастайды. Данышпан болу өз қолыңызда. Жыныстық қатынас негізінен белгілі бір әрекетке итермелейді. Алайда оның күші дауыл секілді. Оларға ие бола алмай қаласың. Махаббат сезімі жыныстық қатынас сезіммен араласып кеткенде мақсаттың дәлдігі, байсалдылық, теңгерімдік орын алады. 40 жасқа жеткен кейбір адамның осы тұжырымдарды талдап, оны тәжірибе жүзінде іске асыруға шамасының жетпеуі мүмкін бе? Жыныстық сезімнің көмегімен әйелдің қалауынан шығуға талпынған ер адам әдетте жетістікке жете алады. Алайда оның іс-әрекеттерінің дұрыс ұйымдастырылмағанынан немесе дұрыс бағытталмағанынан ол толығымен жүзеге аспауы мүмкін. Жыныстық сезім арқылы әйелдің қалауынан шығуға талпынған ер адам ұрлық жасап, алаяқтықпен айналысып, тіпті қылмысқа да баруы әбден мүмкін. Алайда махаббат сезімі мен жыныстық сезім біріксе, ол ер адам өз іс-әрекеттерін дұрыс ойлап, тең дәрежеде ұстай алады. Махаббат, романтика және сексуалдық сезім үшеуі адамды үлкен жетістікке жеткізетін үлкен күш. Махаббат қорғаушы клапан секілді қызмет ететін, теңдікті орнататын, жігерді тас түйін ететін сезім. Осы үш сезім біріккен кезде ғана олар адамды данышпандық шыңына жетелемек. Сезімдер адамның ішкі жан дүниесінің айнасы іспеттес. Табиғат адамға ақыл ес қабілеті химиясын тартқан. Оның қызметі дәл материя химиясымен бірдей. Материя химиясының көмегімен химик белгілі бір элементтерді біріктіре отырып, белсенді у жасап шығарады. Оны дұрыс мөлшерде қолданса, ол еш зиян келтірмейді. Сезімдерді де дәл осылай басқарып, жетістікке жеткізер құрал ретінде кәдеге асыруға болады. Жыныстық қатынас пен қызғаншақтық сезімі бірігіп, ер адамды ессіз айуанға айналдыруы мүмкін. Адамның ақыл ойында бір немесе одан да көп жағымсыз сезімдердің орнауы әділет бейнесіне күйе жағуы ықтимал. Данышпан болудың анық жолы жетістіктен, өзін-өзі қадағалаудан, махаббаттан, жыныстық сезімнен және романтиканы оңтайлы қолдана білуден басталады. Бұл үрдісті былайша көрсетуге болады. Бұл сезімдерді адам санасындағы басты ой ретінде қабылдай отырып, қалған жағымсыз сезімдерді жойып тастауға тырыс. Адамның санасы адамның дағдысынан бастау алады. Ол осы сезімге ерік беретін басты ойларға негізделмек. Өзін-өзі басқару қабілеті арқылы адам қандай да бір сезімге жол берсе, кейбіреуін санасынан ысырып тастап отырады.
Осы қабілет арқылы ақыл есті бақылау аса қиын емес. Өзін өзі бақылауға табандылық пен дағды арқылы қол жеткізуге болады. Ондай бақылаудың құпиясы трансмутацияның мәнін түсіну арқылы ашылмақ. Адамда пайда болған кез келген теріс эмоцияны ойларды ауыстырудың қарапайым әдісі арқылы оны жағымды эмоцияға айналдыруға болады. Данышпандыққа жетудің бірден бір жолы жігерлі болу. Ер адам қаржылық немесе бизнес саласындағы үлкен жетістіктерге жыныстық энергияға ерік беру арқылы қол жеткізе алады. Алайда тарих қойнауына көз жіберсек, адам өзінің бақытына жетуге кедергі келтіретін бойындағы жағымсыз қасиеттерден арылмайды. Мұндай жағдайлар талдауға, ол туралы ой жүгіртуге, себебін білуге тұрарлық. Өйткені ол ер адамға да, әйел адамға да пайдалы ілім жинауға көмектеседі. Мұндай дүниелерге жеткілікті деңгейде көңіл бөлінбегендіктен кейбір жандар байлыққа қол жеткізсе де бақытсыз ғұмыр кешуде. Шын ғашық болған адам барынан ешқашан айрылмайды. Махаббат жайындағы естеліктер ешқашан ұмытылмайды. Ол сезімдер сөнгеннен кейін де есте қалып, адамды алға бастап, күш береді, және оның әсері де әрі қарай жалғаса бермек. Мұнда таңғаларлық дәнеме жоқ. Сөз байласып, махаббат сезімін бастан өткерген кез келген адам бұл сезімдерді жүректе мәңгіге қалдыратынын біледі. Махаббат сезімінің әсері жүректе сөнбей қалуының себебі ол табиғатынан рухани сезім саналады. Махаббат сезіміне бөлене алмаған адам тірі жүрсе де өлі адам санатында болмақ. Өткенге көз жүгіртіп, басыңыздан кешірген керемет ғашықтық сезімдерді еске алыңыз. Ол қазіргі сізді дендеп алған уайым мен көңілсіз жағдайларды жеңілдетуге көмектеседі. Аталмыш естеліктер сіздің жайсыз жағдайларды ұмытуыңызға сеп болғанымен қоймай, уақытша қиял, ой, жоспарлар әлеміне жетелеп, өміріңіздің қаржылық және рухани жағын өзгертуге сеп болады. Егер сіз махаббатыңыздан айырылып қалғаныңыз үшін өзіңізді бақытсызбын деп санайтын болсаңыз, ол ойдан арылыңыз. Шын ғашық болған адам махаббаттан еш уақытта толықтай жоғалтпайды. Махаббат оғаш әрі ыстық сезім. Ол кез келген уақытта келіп, сізді қуанышқа бөлегені сияқты. Ескертусіз ғайып болуы да ғажап емес. Ол сезім келген кезде қабылдап, рахатқа бөлену керек. Ал ғайып болғанда уайымдап қайғырудың қажеті жоқ. Себебі ол сезімдер қайтып оралмайды. Адам ғашықтық сезімді өмірінде бір рет қана басынан өткереді деген сөзге иланбаңыз. Ғашықтық бірде бар, бірде жоқ. Алайда екі сезімнің бірдей әсер етуі де мүмкін емес. Адам жүрегінде бір сезім ғана терең із қалдыруы мүмкін. Қалған ғашықтық сезімдер кекшіл адам болмаса, бәріне тек пайда әкелуге тиіс. Махаббат пен жыныстық қатынас ұғымдарының ара жігін ажырата білген адам махаббат мәселесінде сәтсіздікке ұрынбайды. Махаббат пен жыныстық қатынастың айырмашылығы ғашықтық рухани сезім, ал жыныстық қатынас биологиялық құбылыс. Білімсіздік пен қызғаншақтыққа бой алдырмаған жағдайда адамның жүрегінен орын таба білген рухани күш еш зиян келтірмейді. Жақсы әйел еркекті өрге, жаман әйел көрге сүйрейді. Дұрыс қабылданар болса, отбасылардың көпшілігінде орын алатын аумалы төкпелі кезеңді үндестікке ұластыратын себептер төменде берілген. Ерлі зайыптылар арасында жиі болатын ұрыс-керістердің түпкі себебі көбінесе жыныстық сауатсыздықтың салдарынан туындап жатады. Махаббат пен романтика орын алып, адам сезім мен жыныстық қатынастың қызметін дұрыс түсінген жағдайда ерлі зайыптылардың арасында үйлесім болары анық нәрсе. Әйел махаббаты, жыныстық қатынас және романтика сезімдерінің арасындағы байланысты түсінетін еркек ең бақытты еркек. Осы үштік жігерлендірген жағдайда еш жұмыс ауыртпашылық тудырмайды. Өйткені азғантай ғана талпыныстың өзі махаббат сезіміне бөлемек. Егер күйеуі әйеліне деген ынтызарлығын жоғалтып, аңсары басқа әйелге ауса, оның себебі махаббат, жыныстық қатынас және романтика сезімдеріне деген әйелдің немқұрайлылығы
немесе байыпсыздығы болуы мүмкін. Дегенмен әйелі мен күйеуінің арасында нағыз махаббаттың болғанына шек келтіруге болмайды. Бұл айтылғандардың әйелінің өзіне деген сезімін өлтіріп алған еркектерге де қатысы бар. Ерлі зайыптылар кейде ұсақ түйектерге бола ұрыса береді. Егер дұрыстап зерделеп қарар болсақ, келіспеушіліктердің түпкі себебі осы мәселелерді елемеуден немесе немқұрайлы қараудан туатынын байқаймыз. Байлықтың әйелсіз еш құны жоқ. Еркекті жігерлендіретін басты күш әйелге деген ықылас болса керек. Біздің дәуірімізге дейінгі замандарда олжаға белшесінен батқан аңшы ондай жетістікке әйелдің алдында өзін жақсы көрсету мақсатында жетті. Содан бері еркектің табиғаты қатты өзгере қойған жоқ. Қазіргінің аңшысы үйіне аңдардың терісін алып келмейді. Бірақ ол сүйіктісіне жақсы киім, машина сыйлап, байлыққа бөлеу арқылы оған деген ықыласын көрсетеді. Қазіргі еркек әлі күнге дейін ілкі кезеңдердегі еркектер секілді әйелге деген ықыласынан айырылған жоқ. Өзгергені әйелге берер сыйлықтың түрлері ғана. Үлкен жетістікке, байлыққа жеткен, атақ пен билікке кенелген еркектер осының бәрін әйелді қанағаттандыру мақсатында жасайды. Олардың көбінің өмірінен әйелдерді алып тастаңыз. Онда еркекке үлкен байлықтың еш қажеті де жоқ. Еркектің әйелге деген осы ықыласының арқасында әйел еркекті не өрге, не көрге сүйремек. Еркектің табиғатын жақсы түсінетін және оны толығымен қанағаттандыратын әйел басқа әйел өз орнын басып алуы мүмкін-ау деп қорықпауы мүмкін. Еркектер басқа еркектің алдында қуатты болғанымен, өздері таңдаған әйелдің алдында дәрменсіз. Көп еркек өзі сүйетін әйелдің айтқанына көніп, айдағанына жүрмейтіндігін айтады. Бұл олардың табиғатына, өздерін басқалардан мықты етіп көрсеткісі келетініне байланысты. Сонымен қатар, ақылды әйел еркектің осы мінезін мойындап, оған қарсы келмейді. Кейбір еркектер өздерінің қалауындағы әйелдің, сүйіктісінің, анасының немесе әпкелерінің айтқанына көнетіндігін мойындайды. Алайда олар бұл ықпалға еш қарсылық білдірмейді. Өйткені нағыз әйелдің ықпалынсыз өздерінің бақытты бола алмайтынын түсінеді. Осы шындықты мойындамаған еркек жетістікке жету жолында оған жігер беретін басты күштен айырылады. Есте сақтаңыз, сексуалдық энергия әлеуеті Томас Эдисон және Эндрю Джексонмен пара-пар данышпандарды тудыра алады. Сексуалдық энергия бақытты әрі бай болуға мұрындық болатын құлшынысты, шығармашылық әлеуетті, арманды ұлғайтады. Табандылық пен өзге де маңызды қасиеттерге қуатты артады. Оң бағытқа түрленген сексуалдық қуаттың арқасында мінсіз түйсікті ашатын асқақ ойларға жете аласыз. Осының арқасында өзге жандардың түп санасындағы қазынаға қол жеткізесіз. Дарынды өнертапқыштардың үлкен құпиясы бұдан былай сіздің қолыңызда. Сізді ендігі өмірде тек қана алға жетелейтін сексуалдық энергия екенін білесіз. Бұл қуаттың құдіретін көп адам 40-тың қырқасына шыққанда ғана ұғынып жатады. Қисапсыз байлықтың барлық қайнар көзі өмір сүруге қажетті қайнарларда жасырынған.